Каспиан Офшор энд Марин Констракшн жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Ақтау халықаралық теңіз сауда порты арнайы экономикалық аймағында жұмысын табысты жүргізіп отырған компаниялардың бірі. Серіктестік теңізге арналған метал конструкциялар жасаумен айналысады. Толығырақ зауыттың тыныс тіршілігімен танысып келген әріптесім Әсем Сарбаева айтып береді. Өңірдегі ірі зауыт 2003 жылы Қазақстан Республикасы президентінің ұсынысымен құрылған. Бүгінге дейін компания 60 мың тоннадан аса өнім шығарған. Олар құбыр эстакадалары, мұзды теңізге арналған мұнай баржылары және бұрғылау қондырғылары. Кәсіпорын Қазақстанда алғашқы теңіз бұрғылау қондырғысын шығарумен ерекшеленеді. Территориясы 45 гектар. Атқаратын қызметі мұнай газ саласындағы метал конструкцияларын жобалау, жабдықтау және құрылыс жұмыстары, сонымен қатар жөндеу және сапа мен өнімділігін арттыру жұмыстары. Кемежай инфрақұрылымының дамуына жұмсалған инвестицияның жалпы көлемі 2004 жылдан бері 100 миллион ақш долларын құраған. Зауыт қазіргі таңда 260 адамды жұмыспен қамтып отыр. Жалпы жұмыс қызған уақытта мұнда 1800-ге дейін адам еңбек еткен екен. Зауытта түрлі маман иелері қызмет етеді. Солардың бірі Парахат Аубатыров. Ол бұл зауытта 8 жыл жұмыс жасап келеді. Әуелде мекемеге келгенде ол қарапайым жұмысшы болған, ал бүгінде металл құрылысының монтаждаушысы қызметін атқарады. Айлық уақытта тұрақты. Компания жақсы, өзіме ұнайды. Столовый бар, жағдайдың бәрі жасалған. Жұмыс уақыты 5 күн, 2 күн демалыс, сенбі-жексенбі күндері. Заказ объем болып жатыр. Кез келген металл конструкцияны жасаған кезде ол бірнеше бөлшектерден тұрады. Бірнеше бөлшектерді арнайы осындай станоктың көмегімен арнайы формаларға осылай береді. Бұл металл бөлшектерін зауыт қызметкерлері Атырау мұнай өңдеу зауытының тапсырысы бойынша дайындап жатыр. Жалпы кәсіпорында жұмыстың көп болуы тапсырысқа тікелей байланысты, дейді мамандар. Әсем Сартбаева, Мұхаммед Шаткам, жаңалықтар.